Түркістан облысында тарихи ағартушылық бір ел республикалық жастар жобасы өтіп жатыр. Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған жүзге жуық жас қатысуда, шара шеңберінде пленарлық отырыс, пікірталастар, интеллектуалдық ойындар өткізілмек. Бірлікке үндеген бір ел жастар жобасы өткен жылы Ұлытауда басталған еді. Биыл Түркістанда жалғасуда. Үш күнге жоспарланған шара отырар жеріндегі тарихи қасиетті орындарға зиярат етуден басталды. Түркістанда түмен бап, сайрамда бар сансыз бап, отырарда 30 бап демекші, Түркістан облысында киелі орындар көп. Өңірдің әр ауданында аңыз болып тараған әулие әмбиелер жатқан жерлер мен ескерткіш кесенелерде жетерлік. Бұл өңірге келгендер үшін әйгілі отырар жеріндегі арыстан бап кесенесіне барып тәу ету маңызды. Бұндай тарихи мәдени орындарға зиярат етуге келдік. Бұндай орындарға келеміз осы этнос өкілдерін одан әрі қазақ тілінің мәдениетін, дінін, тілін салт-дәстүрін әрі қарай да үйрене білуге, тарихын жетік меңгеруге септігін тигізеді деп ойлаймын. Отырар өңірінде жүріп қойнауы тарихқа тұнған көне қалаға бармай кету мүмкін емес. Әйгілі қала отырардан қалған орын қазір отырар төбе деген атпен белгілі. Бір ел жобасындағы этнос жастары тарих қатпарларында қазақтың тамыры терең екеніне тағы бір көз жеткізді. Арыстан баб, көптеген көп жаңағыдай жерлерге саяхатқа шыққан болатынбыз. Осы бір ел жобасына алғысым шексіз, өте қызықты, жақсы деңгейде өтіп жатыр барлық ұйымдастырушыларға. Алғысым шексіз, соның ішінде қоғамдық келісім және ассамблея жастарының. Жобаны жүзеге асырған қоғамдық келісім мекемесінің де көздегені осы. Жастардың тарихқа қызығушылығын арттырып, көшбасшылық қасиеттерін дамыту. Жоба үш бағыттан құралған. Бірінші сол жаңа жастардың патриоттық тәрбиелеу, яғни халқымыздың рухани құндылықтарын дәріптеу арқылы халықтың туған жеріне деген сүйіспеншілігін арттыру болып табылады. Екіншіден және ғылымдық, танымдық қазақ мемлекеттілігінің тарихын және тарихи мәдени мұрасын зерделеуге бағытталған ғылыми танымдық іс-шара болып табылады. Үшіншіден жаңа ақпараттық бұқаралық бағыты, яғни ақпараттық құралдар мен әлеуметтік желілер арқылы Қазақстан халқы бірлігін нығайту. Жоба аясында арнайы шақырылған танымал тұлғалар мен сарапшылар жастарға арнайы дәріс өткізеді. Рухани құндылықтар мен мәдени мұраны этносаралық бірліктің маңыздылығын түсіндіреді. Пленарлық отырыста жастар көшпелі экскурсияда көңілге түйгендерін ортаға салып, пікір алмаспақ. Қазақстан халқы ассамблеясы ұйымдастырған ағартушылық тарихи шара этносаралық қатынасты нығайтып, мәдениетаралық диалогты нығайтуға бағытталған. Дәл осы шара келесі жылы Атырау жерінде ұйымдастырылады деп жоспарланып отыр. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Ілияс Сапарбекұлы, Жетісу телеарнасы, Түркістан облысынан.